интернет жана телефон аркылуу жасалатын алаяктык аракеттерге айрыкча назар аударуу кажет. Укук коргоо органдары мындай катерлерди аныктап, кылмышкерлерди куруктоо боюнча акпараттык сараптамалык жумуштарды күчөйтүү кажет деди. Кеше гана өзүнүн жолдоосунда президент. Ошол орайда биз бүгүн студиябызга укук коргоо органдарынын өкүлдөрүн чакырып отурмуз. Солай болсо, бүгүнүн коноктору менен тааныш болуңуздар. Бүгүн бизде конокто Искаков Жандос Газизулу, Жетсу облыстык прокуратурасынын кылмыштык кудалоо башкармасы баштыгынын орунбасары, сондай-ак Жетсу полиция департаментинин жергиликтүү полиция кызметі башкармасынын баштыгы, полиция полковнигі Кайсар Мухметов Жаксылыкбекулу. Кош келдиңиздер мырзалар студияга. Саламатсыздар, саламатсыздар. Сонымен казыргы кезде өршіп турган маселе алаяктык. Әсіресе интернет және телефон арқылы жасалатын алаяқтық. Кешегі жолдауында президент те бұған баса мән берді, жұмысты күшейту қажет деді. Прокуратура тарапынан осы орайда не жасалып жатыр? Әңгімені осыдан бастайық. Енді басында мына статистикалық мәліметтерге жүгінейін. Бәрімізге мәлім, облысымыз екіге бөлініп жатыр. Бұл бөлімді басында Алматы облысы кезінде де осы қылмыс бойынша сұрақтар болатын. Облысымыз көлемді үлкен болды. Мысалы, Алматы облысы бойынша былтырғы статистиканы келтірейін, көрермендерде толық жаңағы көрініс болсын. Мағлұмат болсын, дұрыс. Иә. Мысалы, өткен жылы алаяқтық фактілері бойынша 2648 қылмыс тіркелген. Осы алаяқтық бойынша. Оның ішінде жаңағы 707 сотқа жолданған, 283-і ақталмайтын негізде тоқтатылған. 793 іс ақталатын негіздермен тоқталған. 1519 қылмыстық істердің мерзімдері үзілген. Негізі олар ашылмаған қылмыстар. Ал енді жаңа облысымыз жайлы, енді жаңа бастап келеткен облыс, осы Алтайда да жаңағы Алматы облысы сияқты болып жауап берген біз. Қазір мысалы 8 ай болған кезде екі облыс толығымен бөлініп, осы жаңағы статистика 8 ай осы жылдың 8 ай қорытындысы келесідей. 562 жаңағы алаяқтық тіркелген. Былтырға қарағанда былтыр 560 болған. Жаңағы 0.4%-ға өсіп отыр. Интернет жаңа өзіңіз айтып отырғаным, интернет алаяқтықтар 255. Бұл да өрлеп отыр. Былтыр 235 болған. 8-5%-ге жаңағы пайызға өсіп отыр. Жаңа сотқа кеткен істер бар, енді ол көрермендерге қызық емес шығар. Негізі бірақ айта кетеңіз десең, айта кетуіме де болады. Мына біздің өңірде жаңағы ең жаңағы облысымызда аудандар қалаларға бөлінеді ғой. Жаңағы интернет қылмыстар жайлы Талдықорған қаласында ең көп, енді адам саны да көп, тиісті қылмыс та көп болады ғой. Бәр түрлері де жаңағы бұл жаңағы алайық. Республика бойынша көрсеткішті алатын болсақ, мына ірі мегаполистер Астана, Алматы және Шымкент қалаларында осы алаяқтық қылмыстардың 40%-дан астамы жасалады екен. Өйткені халық тығыз орналасқаннан кейін ол жерде әрине қылмыс та көбірек болады. Солай ғой. Дұрыс. Мына Талдықорған қаласында алаяқтық 434. Олай қарасаңыз, енді басым бөлігі осы Талдықорғанда болып отыр ғой. Қаратал ауданында мысалы 21 қылмыс, Кербұлақ ауданында 21, Көксу ауданында 19, Сарқанд ауданында 7, Алакөл ауданында 18 қылмыс тіркелген. Жаңағы мына алаяқтық қылмыстар бойынша жаңағы интернет арқылы Талдықорған қаласында 207, Қаратал ауданында 16, Кербұлақ ауданында 8, Сарқанд ауданында 3 осындай вот қылмыстар болып жатыр. Енді былтырғы жылдан бастап бұл енді алаяқтық қылмыстары прокуратураның аса жаңағы көп көңіл бөлетін сұрақтардың бірі. Былтырғы жылы, биылғы жылы бірталай әрекеттер жасалды. Олар жаңағы коллегия отырысында қаралды, жаңағы кеңес, координационный совет дейді, үйлестіру кеңесі. Былтырғы бас прокуратураның мәлімдемелерін таныспыз, біз көргенбіз. Ол жаңағы, ол жайлы облыс прокуратурасы тарапынан да бірқатар жаңағы Алматы облысы кезінде бірқатар жұмыстар жүргізілген. Қазір Жетісу облысы жайлы жоспарлар бар. Енді облыс құрылғанына 2 айдай болып отыр. Бірақ бұл сұрақ бас прокуратураның аса көңіл бөлінуде. Біз бұл қылмыстарды үнемі жаңағы телевидение арқылы дейді. Міне өзім мысалы мына осы арнада 4-5 рет жаңағы осылай шығып отырмын көрермендердің алдында.
жаңағы осы алаяқтық жаңа қылмыстар бойынша. Енді оның алдындағы шыққан кезде де мен айтатын ең бастысы мынау жаңағы алаяқтық қылмыстар енді бөлінеді ғой. Жаңағы мынау жаңағы интернет мошенничество дейміз ғой, оның өзінде түрлері болады. Рұқсат болса сол түрлерінде тоқтасам болады. Түрлеріне біз кейінірек тоқталайық. Ол жеке сұрақ болады. Менің әзірге сұрағым Қайсар Жақсылықбекұлы сізге. Жаңағы прокурор мырза айтып өткендей, ашылмай қалатын қылмыстар көп. Ақталмайтын негіздегі қылмыстар көп. Тікелей сол қылмыстық істермен жұмыс істейтін сіздер ғой. Неліктен ондай болады? Мына алаяқтықпен айналысатын адамдар соншалықты ақылды ма? Жоқ, жұрт ақылсыз ба? Енді бұл жерде алаяқтықтың жаңағы ашылмай қалатынның ең көбі осы интернет жүйесі арқылы жасалатындар. Интернет жүйесі арқылы жасағанда бұлар көбінесе шетел азаматтар жасайды. Біздің аумақта Украинадан, Ресейден жаңағы сол жақта отырып, мына интернет желісі бар жерді қамтығандықтан сол жақтан отырып жасайды. Бұл жерде біздің негізгі себебі халықтың солардың алдауына тез түсіп қалатыны, біздің халықтың сенімге тез кіретіндіктері. Сол себептен оны халықаралық деңгейде қарай алмаймыз ба? Халықаралық деңгейде қазір өздеріңіз білесіздер, Украинада мысалы соғыс жүріп жатыр. Мысалы бізде азамат 50-60 мың, 100 мың теңгеге алданып қап оны ақшасын салып жіберсе, оны сол бір 50-100 мың теңгеге ол жақтан ол адамды алып келу немесе оның қажетті анықтау жұмысын жүргізу өте қиын уақытта қиынға соғады. Сонымен қатар бұл жерде көп алдана беретіні біздің халық кейбір жаңағы әлеуметтік жері алқылы бір затты өте арзан бағаға қояды алаяқтық жолмен. Сол затты сатып аламын деп жүрген адам соған сеніп басқасына мән бермей, олар сол алаяқтық жол жасағанда бұлар көбінесе жаңағы өзімен бірге жеке куәлік көрсетеді, видео түсіреді, мынау сияқты міне мына жерде мынандай машина тұр, мынандай зат тұр деген сияқты соларды көрсетеді де интернет желісі арқылы. Соған сеніміне кіріп алып тез алданып қалып жатады біздің азаматтар. Енді бұндай жолға тосқауыл қою мақсатында біз жылдың басынан бері жаңағы Инстаграм, Фейсбук, жаңағы ВКонтакте желілері бар ғой, сол жерлерде 51 жариялым жасадық осындай жолдардың алдын алу мақсатында. 51 жариялым жасадық. Сонан кейін мына Нұр кезет, Спутник, Қазправда деген жаңағы газеттерде 8 материал жарияладық. Сонан кейін жаңағы информациондық агентство дейді ғой, информагентство, соларда 7 материал жарияладық. Соның өзінде де біздің халық қазір алданып қалып жатыр. Жеткіліксіз әлі де. Әлі де болса жеткіліксіз. Егер жеткілікті болатын болса, кешегі жолдауында президент айтпас еді бұл туралы. Енді алаяқтықтың қандай түрлері бар? Жандос Қазизұлы, жаңа тоқталам дедіңіз ғой. Жоқ, енді мына алаяқтың түрлері енді жаңа интернет кез дамып жатыр ғой. Былай қарағанда бұл азаматтардың құқықтық санасы ғой. Ең бастысы содан бастау керек. Әр жаңа зат енді ол болып жатқан интернетке тұсқауыл қоя алмаймыз. Цифровизация мемлекетімізде болып жатыр. Мысалы мына біріншіден мына зиянкестер абоненттік нөмірлерді кездейсоқ теру әдісімен әлеуметтік құрбанға қоңырау шалып әртүрлі сылтаулармен банк операциясын жасауға сендіреді. Көлік ұтып алдыңыз деген сияқты қоңыраулар өзімізге де келіп тұрады ара тұра. Содан кейін мысалы жәбірленушіге өзінің таныстары жаңағы жеке деректерлерімен біле тұра құқық бұзушылық жасаған ондай деректер де болады. Жәбірленушілердің өздері жарнамадағы немесе хабарламадағы тауарларды немесе қызметтерді алу үшін түрлі интернет алаңдарға алданады. Ол жаңағы мына менің әріптесім айтқандай арзан мәшін жаңағы OLX бойынша. Сол адамдардың сенімі ғой, енді сеніп қалатын. Сондай басты сондай. Рұқсат болса біз енді көбінесе біздің қызметкерлер тергейді ғой. Осы тергеу барысында біз осы жолдарына көбінесе ден қойып, осы жолдарына тосқауыл қою амалдарын ойластырып жүреміз ылғи. Енді ең көбісі бұл жерде біздің азаматтардың телефондарына жаңағыдай Жандос мырза айтып кеткендей алаяқтар билік өкілі ретінде звондап жатады. Полиция, прокуратура, КНБ деп сіздің мынандай жақын туысқаныңыз, балаңыз бұл жерде көбінесе
qariya, ülken jastagı azamattarga xabarlaşadı. Sizin balanız osunday jaga avariya jasap koydu, nemese mınanday bir jerde töbelesip kaldı, sonu alıp ketu üçin mınanday jizin kutkarıp alğınız kele ma, mınanday akşa beriniz, mınanday jege jibiriniz dep sonda alayaktık jol jasaydı. Bu jerdege bizge azamattarga beretin bizdin tarafımızdan akıl deyimiz ba, kenges, kengesimiz ba, kanday da bir kutuk ökülden zvandasa ruksat ba, men kazır esim jinap alayın, kişkene söylesip alayın, kısılıp kaldım dep sonday sıltaumen 102-ге хабарласып, басқа телефондарға біздегі бар телефондарға хабарласып, сол жағын анықтап алуларын сұраймыз. Соның кейінгі кезде жақын бұдан кейінгі болатын жағдай, сіздің мына есепшотыңызды біреулер шабуыл жасады. Соны қазір ақшаңызды алып қоймақсыз, сол есепшотыңызды қазір бұғаттап қою керек. Сол үшін қазір мынандай амалдар жасаймыз. Біз ат жөніңіз осындай толық па, мынандай ма деп ат жөнін адамның сұрап алады, анықтап. Сонан кейін қазір біз сізге 6 санды код жібереміз. 4 санды код жібереміз. Соны бізге айтыңыз. Сонда біз сізге алаяқтықтың алдын аламыз, есепшотыңызды дұрыстап қоямыз деп осындай жолмен алдайды. Сонан кейін жаңа алдында айтып кеткендей, сату хабарламасы. Мына сату хабарламасы өте көп болады. Сату бұл жерде сатушы ретінде де, сатып алушы ретінде де алдап кетіп жатады. Мысалы, біздің осы 2 ай бұрын біздің қызметкер осындай алаяқтың қолына түсіп қалды. Бізде 25 жыл істеген, былай қарасаңыз, үлкен азамат, қазіргі уақытта сауаты бар деңіз. Сауаты бар адам былай қарап тұрсаңыз. Соған жаңа колесодан қарайды, автокөлік, мынандай жерде автокөлік тұр. Ұйғыр ауданында, Чонжа ауылында менде автокөлік тұр, больницада жатырмын қазіргі уақытта. Арзан бағаға сатып отырым, сондықтан мұны машина деп, ол басқа бір азаматқа, жаңа басқа бір тұрған машинан, мүмкін ол өзі біреуге хабарласып алып алды мекен. Біреуге соны түсіргізіп алған, жаңағы автокөліктің жағдайын, жан-жағынан ішін сыртын түсіріп алған, сол видеоны жіберген жаңа азаматқа, мұны мынандай жағдайы, мұны менің жеке куәлігім, мұны менің аты-жөнім деп жаңағы жеке куәлік, өтірік жеке куәлік жасап алған. Қазіргі уақытта өздеріңіз білесіздер, әртүрлі цветной дейді ғой жаңағы қондырғылар бар, сонда мен жасап алғанда соны көрсетіп сеніміне кірген. Сонан кейін ол азамат маған звондайды, міне мынандай жерде автокөлік тұр екен, мен ол кезде соны жұрда істеген, барып көрші деп. Мен айтамын, ол алайық, уже сізге дейін уже 5-6 адамды алдап кеткен, сонда да барып көрші, міне мынандай жағдай болып тұр, больницада міне сурет жіберіп жатыр деп. Ей, тұра тұр, мен қазір саған суретін түсіріп жіберемін жаңағы үйдің ауласын, жоқ ол жерде машина, уже көргенбіз деп. Сол мен жаңағы біздің басқармадан ана үйге барып суретін түсіргенге дейін ол уже 50 мың теңгесін аударып қойған. Кейінгі күні міне өткен аптада сол алушының реквизиттері бойынша ол азаматтарды іздеп тауып алуға болады ғой негізінде. Жаңа алдында айтып кеттім ғой, бұлар негізінен шетелде отырған азаматтар. Россияда, Белоруссияда, Украинада. Біздікілер жаңағы номер арқылы қарап тексеріп бастайды. Шоттарына Қазақстанның есеп шотына түскеннен ол бір минуттың ішінде шетелдің шотына кетіп қалады, аударылып кетіп қалады. Я, мына ғаламтордың дамуымынан барлығымыз өзіміздің аты жөнімізді, жаңа үй нөмірімізді, байланыс телефондарымызды анау әлеуметтік желідегі аккаунттарымызға орналастырамыз. Жалпы азаматтардың осындай жеке деректері ол заңмен қорғалған дүние ғой. Мәселен, интернет алаяқтардың құрбанының жаңағы алаяқтардың алатын ақпараты сол әлеуметтік желілерде толып тұр. Бұл орайда азаматтардың жеке басын жаңағы мәліметтерін қорғау үшін бізде заңда қандай қорғаулар бар? Бұл жағынан енді банк азаматқа есеп шот бәрін алғанда банк жүйесі бәрін өздерін алады, ол жерде олар өз мойындарын алады. Мына есеп шоттарыңызды бәрін қорғаймын. Иә, құпия ақпарат ретінде. Банк тарату бұл жерде себеп емес бұл жерде. Бұл жерде біздің әрқайсымыз, мысалы, Каспий Голдымыз болсын, басқа болсын, жаңағы Халық банкі болсын, есеп шотымызды бәріміз карточкамыздағы нөмірімізді телефонымызға байлап қойдық қой. Сол қай нөмірімізді оңай олжамыз. Оңай олжамыз. Өзіміз байлап қойдық. Нөмірімізге хабарласса, сол нөмірден шығарса біздің аты-жөніміз шыға келеді. Бәрі. Халықтың құқықтық және
каржылык сабаттылыгын жүйөлүү түрдө көтөрүүбүз керек деп атап өттү. Бул орайда не истелет? Жаңагы бухаралык акпарат куралдары бетине сухбат бергенден немесе газеттерге кулаштай-кулаштай этип макала жазгандан өзгөрүп жаткан жок. Башка кандай тиймдүү адис тасилдер бар? Прокуратура не караштырат? Бул энди бул жакта айта кететин бул сурак энди мисалы биз бас прокуратурага да өзүбүздө да бир талай шаралар бар. Мисалы биз банк кызматкерлери менен де отурустар болуп жатır. Жана кеңешке да чакырып жатırбыз. Мисалы мына банк банк саласында да мисалы энди бул ишкинге не эмес көп осы мына несие алады ғой. Несие алган жерде ол жакта банк кызматкерлеринде энди анакта айта алмайм, бирок ол энди ол маалыматтар банк кызматкерине гана маалым ғой. Мисалы ол азаматтар банк жаңагы банктан жумыстан чыгып кетет. Құжаттар рәсімдеген кезде бәрін береді ғой, бәрін ұсынады. Мысалы, ол азаматтар банкта істеген шығып кетеді ол кезде, бірақ жаңа байланыстар қалады. Көбіне алаяқтардың анықталған алаяқтардың көбі банктық структурада қызметте болған, мүмкін не жақын тәжірибесі бар, иә. Дұрыс айтасыз. Сондай мәліметтер бізге де мәлім, мысалы, енді былай айтамын, мысалы, қазір Алакөл ауданында мысалы көп эпизодты іс бар, жаңа осындай азаматқа қатысты. Жаңағы кредитті берген, ал өз шотына аударып отырған. Олай айтқанда классикалық тәсілдер ғой. Бұл жерде мысалы әрекеттер жасалады. Ең басты мына жерде мысалы мына Каспи банктің мына биометриялық жаңағы оның халық банк жаңа технология бойынша. Иә, жаңа технология бойынша ол жақта банктармен тығыз жұмыс бар бізде. Мысалы мына Талдықорған қаласы прокуратурасымен бірге өткізген банк қызметкерлерімен. Жаңағы мына приложение дейді ғой, оларды да үнемі арттырып отыру керек қой. Қауіпсіздігін үнемі қадағалап отыру керек. Бірақ не болған жағдайда да мысалы ақшаны аударады ғой, бұл жерде мысалы негізі жаңағы зардап шеккен адамның өзі ғана шотты біледі. Айландырып келген кезде бұл жерде мына алаяқтар үлкен мынау психологияны жақсы біледі. Десе былайдан былай енді жайдан жай біреудің шотынан біреудің шотына ақша жандайды, жаңа шоштып хабарласады. Соның тәсілдері көп қой. Сондықтан ең бастысы азаматтарға өздеріне сақ болу керек. Ең бастысы ана орысша айтады ғой, бесплатный сыр только в мышеловке. Сол қағиданы әр азамат ойында ұстау керек. Ал осы мемлекет, қоғам дамыған сайын бұл алаяқтардың саны жаңағы бұл былай қарап айтқанда дополнительный способ қой, интернет мошенничество еді. Ол жайлы кімде кішкене сауаты бар ол жайды, сауаты жоқ адамдарды алдауға салады. Былай қарап айтқанда бұл жерде енді мемлекет жағынан жаңағы мысалы прокуратура, құқық қорғау органдары жағынан тиісті заттар жасалады ғой. Мысалы бұл енді мыңдаған бейнеролик бар, алданып қалмаңыздар. Бізде де мысалы мен кешірім өтінемін, мына статистика келтіретін болсам, ол жақта да мысалы рет экран дейді жаңағы инстаграмына кім айтып жатқан жаңағы әріптесім айтып жатқан телевидение брошюраға дейін шығардық. Оның бәрін енді әр азаматқа барып жаңағы үйтпе бүйтпе деп ол қиынға түседі ғой. Банк жақтары да өздерінің, олар былай қарап отқанда ол банктің ақшасы ғой, енді кетіп жатқан несиемен де. Ол жақта да көп сұрақтар бар. Мысалы ол жақта банктар өздері жәбірленуші болды деген сұрақтар бар. Енді бұл құқықтық заттар, ол тиісті органдар онымен шұғылданады ғой, бірақ мына азаматтарға қатысты тек қана сақ болу керек қой. Жақсы. Біздің редакциямызға келетін жаңағы шағымданатын азаматтар, мәселен, түрлі-түрлі кооперативтер болды. Мына қаржылық пирамида негізінде құрылған. Жаңағы тұрғын үй алып береміз, жеңілдікпен немесе көлік алып береміз. Және осы қылмыстар бойынша алданып қалған азаматтар полицияға хабарласса, кейде тіпті арыздарын қабылдамай қояды деген жағдайлар бар. Бізде қазір уақытта қылмыстық құрам жоқ болғандықтан ба, жоқ неліктен жаңағы жылап барған азаматтарды арқасына қағып шығарып салады полиция? Жоқ, бізде қазіргі уақытта ондай дерек жоқ. Биылғы жылы бізде әрбір қылмыстың құрамы бар жоқ ол кейін тексеріледі. Азамат арызданып келді ме, арызы қабылданады міндетті түрде. Арыздан қабылданады, оған жаңағы талоны беріледі, арыз қабылданғаны туралы оның ұялы телефон нөміріне қосымша хабарлама жіберіледі.
Sonun kim var? Sol boyunca. 14-14'ten geledi. Ya 14-14'ten geledi. Sonun kim sol boyunca seçim kabuldanan vakte, kandır seçim kabuldan, sonun beri haberlanır. Eğer de kosmuşa kuratlar jinau kerek, kosmuşa akbarat alu kerek bolsa, ol azamatpen habarlasıp, o kisini şakırtıp, özümüzde ar karay tağı da tiyisti kıymalar jasalanat. Жандос Хазизулла, енді сіздер мына заңдылықты қадағалаушы органсыздар ғой. Жалпы осы алаяқтықпен айналысып жатқан қылмыстық істер, мына әкімшілік құқық бұзушылық істерде біздің тергеушілер тарапынан, полиция өкілдері тарапынан жіберілетін қателіктер бар ма? Енді былай қарап отқанда, енді мына негізі мына біз кішкене алдыға жүгіріп кеттік те, енді сұхбатымыз дұрыс болса, былай негізі мына алаяқтықтың өзі, мысалы классикалық алаяқ қой енді, алаяқтық. Қазір мына интернет алаяқтық деп отырмыз ғой. Бұл енді жаңа түрі ғой. Бұл енді бәріміз енді бір екі шақ. Ол бұрында болған, бірақ қазір интернет бетіне шыққан. Екі шақ жыл ғой. Жаңағы мына интернет болған. Оған қоғам, жаңа құқық қорғау органдары дайындалу керек. Ол зат болды. Мысалы, ол жаңағы сфера обслуживанияны жаңа халыққа жіберді. Иә, статистикаға сүйенсек, соңғы 5 жылда интернет алаяқтық 10 есе өскен елімізде. Ол белгілі ғой. Ол өседі, егер ол бұрын болмаса, ол яғни өседі. Енді абылай классикалық айтсақ, мысалы, бұл әр алаяқтық, бұл мысалы, мына азаматтық құқық қарым-қатынас дейді ғой. Сол жайтпен бірге жүреді. Бұл жерде мысалы, қылмыстық істің өзін тергеп, бұл жер алаяқтық па? Немесе азаматтық қарым-қатынас па, ажырату әр қанша юрист бар, соншама ой бар. Мысалы, бізде ең бастысы қазіргі кезде мына құқық қорғау органдарының және прокуратураның осыны ажырату. Мысалы, шарт болса, жаңағы, мысалы, шартқа береді, қарызға алады, распискасы бар, бұл мысалы, қатынас деген қарым-қатынас. Абылай ол қарым-қатынасты пайдалана отырып, ақылды қылмыскерлер де бар ғой. Осының бәрін біліп отырып, осыған тіреп қойып, елдерді алдайтын адамдар да ол. Бұның бәрі азаматтар өз қолдарын қойып береді, келісімдерін береді, солай тұрады да, айлап жылдап зардап шеккенін айтады. Айлап жылдап бермейді. Ол сотқа жүгінеді. Сот одан алар түгі жоқ мысалы. Немесе сотқа жүгінбей, азаматтар осы мына қылмыстық құқық поле дейді ғой, соны пайдаланады. Былай қарап отырсаң, мысалы, сіз мен бағана статистиканы келтірдім ғой, бізде мысалы, биылдың өзінде қысқарған істердің жаңағы ақталу себебімен сан үлкен. Осы істер. Сынықсыз ба? Сондықтан бұл енді қоғамдық мәселе ғой. Бұл мәселемен жаңағы құқық қорғау органдары тиісті түрде күресіп жатыр ғой. Бұл жерде бұл әр азаматтың жұмысы ғой. Былай қарап отқанда прокуратура органдары жаңағы бәрін үйлестіреді, осы жұмыстың бәрін. Сондықтан осы мына жергілікті атқару органдары бар, жаңағы тағы да басқа органдар, банктар бар. Бізде бұл сұрақты мына мен ойымша сондай неге шығам басшыларға, осы 9 ай қорытындысымен біз дұрыстап осыны сараптап, облысымыз жаңа, тағы да жаңа тәсілдерді ойластырып, оның бәрі мысалы мен мына жиынға кішкене кешегі шақырылғаннан кейін дұрыстап дайындалуға мұрша болмады. Сондықтан мына бұны бір кешірек жылдың аяғында ма тағы бір осылай. Бұл әрине біз бұл туралы әлі де тоқталамыз, әлі де айтатын боламыз, әлі де бұйырса студиямызға шақырамыз. Осындай бір танымал адамдарды елдің алдына шығарып, бір дүниені жарнамалатып, елдің сеніміне кіріп, бірақ кейін сол танымал адамдардың өзі істі болып кеткенін біз қазіргі кезде көріп отырмыз. Біздің халық соншалықты аңқау ма? Сіз қалай ойлайсыз? Енді жаңа Жандос әріптесіміз айтып кетті ғой, біздің халық көбінесе бұл жерде аяқ астынан лапа ақша табам деп көп соған сенеді халық. Айшелпекке бата қалам деп. Бата қалам деп. Бұрын анау 90 жылдары аумалы төкпе мынандай СССР тараған уақыттан басталды ғой бұның көбісі. Сол уақыттан бері халық жаңағы көбінесе бұған алдануға түсетін жағдайы төмендеулер, тезірек ақша тауып өзінің жағдайын көтеріп алғысы келетін адамдар түсіп атады. Сондықтан жаңа дұрыс айтты, сыр бесплатный сыр бывает только мышеловка деп.
Қазір уақытта ақша ешқашан өз бетінше бұлай тегін келе қоймайды. Сондықтан біздің халық соны ескерсе, соны біліп жүрсе, ай мына жерде түбінде бір алдап кету мүмкіндігі бар ғой деп соны ойласа, сонда осында жолға түспесе деп ойлаймыз. Мұны сондықтан біздің халыққа айтатынымыз енді ешқашан да жеке куәлігіңіз жаңа банктік карточкаларыңызды ешкімге көрсетпеңіздер, суретін салып жібермеңіздер, бермеңіздер қолына уақытша да болсын. Қандай да жаңағыдай хабарлама, SMS кодтар бірдемелер жіберіп атса біреулер, міне мынандай болып жағдап жүрді. Ешқашан бекер банктан, бөтен адамға айтуға болмайды. Бекер банктан жаңағыдай хабарлама келмейді ғой. Мына SMS кодты ешкімге айтпаңыз деп әрбір банктан келеді, жазылады. Ол бекер жазылмайтын зат. Енді мына несіне тоқталайықшы. Азаматтар қалай әрекет ету керек? Мәселен, маған мысалға дейік, алаяқ қоңырау шалды, сіздің Каспи Голдыңызды міндетті түрде қазір бұғаттау керек, немесе біреу жаңағы шатасып сіздің нөмірге ақша аударып жібердім, кері қайтарыңыз дейді. Осындай жағдайда азаматтар не істеу керек? Бұл жерде ең біріншісі өзінің әрбір карточкада артында сол банктің банкке қалай хабарласуға болатын тегін қол орталығы бар. Ол жерге қандай нөмірмен звондасаңыз да, ол жерде тегін болады. Сондықтан соған звондау үшін жаңағы алай қайту керек. Сіз кешіңіз, мен банкқа звондап сұрап көрінші, менде осындай зат болып жатыр ма деп. Немесе тікелей бару керек қой. Сол кезде алаяқтың көбісі бірден айтады бұл. Жоқ, бұл жерде мына байланысты үзуге болмайды. Болмайды деп айғалып кетеді олар. Нервничтеп жаңада кәдімгідей нетіп кетеді, қатты сөйлеп кетеді. Болмайды. Қазір сіз мына звонокты үзсеңіз, қайтадан қосылмай қаламыз біз. Басқа клиенттерді көп бізде анау-мынау сондай сылтау іздейді ол. Үздірмеуге. Жарайды, мен сізге қайтадан қазір есім жинап алып жаңадай мынандай болып жатыр екен, кішкене жағдайым дұрыс емес болып тұр. Қайтадан мен сізге звондаймын. Жоқ, сіз қайда звондайсыз? Бұл колл центр, бұл анау-мынау деп сондай сылтаулармен жаңағы қоңырауды үзбеуді сұрайды. Я кері сол нөмірге соқсаң басқа біреу алып. Басқа біреу. Сондықтан ол сол сондай әрекеттер жасайды. Ең бірінші әрекеттер сол. Онда әрекет бастады ма? Яғни бұл алаяқ деген сөз. Сондықтан осындай жаңағы кейбіреу жаңа айтып кеттім ғой. Несін азаматтар жеке куәлігін жіберіп атады, анасының видеосын несін түсіріп атады. Жоқ, ондай жағдайда да жібермеңіздер ақшаны. Ол өтірік. Әдейі жасайды олар сөйтіп. Елдің банк карточкалары нөмірін алады екенде, аттарынан несие рәсімдеп жібереді. Соңынан артынан барса, сіз өзіңіз бәрін келісіп алғансыз, енді біздің несиені өтейсіз деген жауап болады. Қаратал ауданында болды өткен жеттігіні. Бір кісі трактор сатуға қойған, бұлар мен сатып алушымын сөйлесіп, сатып алушымын деп. Міне осындай карточкаңыздың нөмірін беріңізші, мен қазір сізге ақша салып жіберейін нөмірін деп. Анау жібереді. Соның үшін айтады, мені банкоматқа келдім де ақша салайын деп тұрсам, мына жерде 6 номерлі код нетіп атыр, сұрап атыр, сізге жібердім ана карточканың иесіне деп. Соны жібере салыңызшы, мен қазір сол номермен кірмесем кірмейді екен сіздің карточкаңызға деп жаңағы. Анау алады да 6 телефонына келген кодты бере салады. Ана кісіде карточкасында қанша ақша болды, бәрін сыпырып алды. Міне. Сондықтан ешқашан да бұл кодты беруге болмайды. Соны есте сақтаса. Жандос Нұржа, айтатыныңыз бар ма тағы да? Енді айтқанда жаңа әріптесім айтып жатыр ғой. Бізде мысалы бұл оперативный сводка дейді ғой, күнделікті қылмыстардың саны. Біз бүгін жұмысымыз таңертең содан басталады. Мысалы қазір енді облыс бөлініп, кісінің оперативный сводкамыз азайды ғой. Былай қарап айтқанда Талдықорған қаласы жаңағы. Енді бұрын 2 миллион оның үстінде халық болса, қара 650 мың халық бар. Сол қылмысты саны азайды. Мысалы, бүгінгі таңертең мысалы қарайық. Күнделікті 3-4 алаяқтық жүреді. Бүгін жаңа мен ойымда 4 қылмыс бүгін, тек бүгін. Мен жаңа ғана осы сізге осы эфирге келердің алдында оның бәрін балаларға тапсырып, жаңағы танысып шықтым. Мысалы, я танысып шығасыз, ол қайтадан ойлап табылған жаңа іштеме жоқ. Банктан біреу жаңағы қарыз бермеген біреу, сонан кейін жаңағы газды тартып берем, осындай ақшаңды бер, 50 мыңын берген, не газ жаңағы, ол не адам жоқ, қазір телефон өшкен, не газ жаңағы несі жасалмаған. Адамдар сенеді. Сондықтан айтар сол, тек қана сақ болу керек.
керек емес адаммен мысалы звондаған кезде бәріміз де пендейміз ғой адамбыз. Маған да күнде звондайды. Мен звондаймын, мен баса саламын болды. Ол алаяқтармен жұмыс істеудің, алаяқтарға қарсы жұмыс істеудің бір үлгісін үйрену үшін полиция қызметкерлеріне арнайы бір курстар немесе осындай арнайы бір сабақтар өткізіле ме? Қалай болады? Өйткені заман бір орында тұрған жоқ. Алаяқтар күн санап дамып жатыр, сағат санап дамып жатыр. Олармен қарсы жұмыс істейтін күштік құрылымдар да даму керек қой. Дәл солай бізде жылдан жылға қалай қай қылмыстың түрі ұлғаяды, қай қылмыс көбейеді. Сол қылмыс бойынша жаңағы ішкі істер министрлігі бар департамент тарапынан осыған сараптама жүргізіліп, осылар қалай жасалды, оның алдын қалай алуға болады, халықпен қалай түсіндіру жұмысын жүргізу болады, осындай бізге жадынамалар жіберіледі. Сол жадынама бойынша бүкіл жеке құраммен жұмыс атқарамыз. Қымбатты мырзалар, біздің эфирімізге берілген уақытта мәресіне жеткен екен. Студиямызға келіп сұхбат білдіргендеріңіз үшін алғыс білдіремін өздеріңізге. Еңбектеріңізге табыс тілеймін. Рахмет. Қымбатты көрермен, алаяқтан абай болыңыз. Жеке мәліметтеріңізді, жеке деректеріңізді ешкімге жария етпеңіз, сонда сіз олардың құрбаны болмайсыз. Эфирде есендікпен жолығайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.